Менің атым Нұрәлі. Мен Нестле деген шоколад және нектар солнечный және Нестле әкелдім. Менің атым Ақтілек, мен алмадан жасалған сок, ореховые трубочки и Альбини. Менің атым Мұхаммед. Макси чай, мармелад, милкер. Менің атым Қанатбек Саламатқызы. Мен живой йогурт, нежный йогурт және де салат әкелдім. Менің атым Расул. Мен Радуга деген мармелад алып келдім. Рахат печенье алып келдім. Және де рулет алып келдім. Менің атым Жанерке. Мен жылдам жасалатын әпкел, осындай желе алып келдім және жүгері әкелдім және жемістерден жасалған сок. Менің атым Ерасыл, мен де M&M's алып келдім. Екі M&M's. Ян алып келдім. Мен атым Дана, Умка деген шоколад, одан кейін сухарик, одан кейін Менің атым Азамат. Мен Асу алып келдім. Альбени алып келдім бір пачка. И Асу алып келдім. Менің атым Аяла, мен арбузный сок, сосын одноразовый стакан, сосын Альбини әкелдім. Менің атым Арзан, мен Макси чай алып келдім. Сосын M&M's алып келдім. Сосын мамба алып келдім. Менің атым Шырай, мен Мохито деген шырын алып келдім, шоколад әкелдім, және шокер әкелдім, еще шоколадный стакан. Менің атым Мұхаммед Али, Макси чай, Мария деген печенье. Менің атым Тоғжан, мен тархун алып келдім, сосын микс алдым. Менің атым Әлиасқар, мен тархун алып келдім. Одноразовый стакан әкелдім, Альбини әкелдім, печенье әкелдім. Менің атым Амет, Айти әкелдім. Менің атым Алуа, мен Альбени Айти. Менің атым Іңкәр, мен ірімшік, потом рулет и сухарик, потом Макси чай. Менің атым Алека, мне Альбини, сок болды. Фруктовый сад алып келдім және бір стакан.